Assalamu alaikum. Эфирде Афиша. Ülkemizde bahar. Jaңа маусымге таярлықлар әлі қашан басланып кетті. Халықтың дем алысын тәмелеу һәмде байрам күндерінің кеулі өтуі үшін театр жәмәтлері һәмде кино концерт заллары әлі қашан таярлықларды баслап жіберді. Демек, біздің тамаша көлеріміздің нәзеріндегі афишалар, Шамрат шоу хәзілдері, үлкен театрымыздың көз залларға сауғасы, әмде Қарақалпақстан көркем өнер сарайының ана жаныма сауға атамасындағы концерт бағдарламасы. Біз көрсетуіміздің дөрітуші һәм техник жамәті менен біргелікте пайтақтылардың демалысын мазмұнлы өткеру үшін қызмет етіп отырған Қарақалпақстан көркем өнер сарайында болдық. Бүгінгі концерт бағдарламамыздың хақиқи қаһармандары аналарымыз, гөзал хаял қызларымыз. Аналарға арнайым затамасындағы концертте біз жаңа қосықтарды тыңдай аламыз ба? Әлбетте, енді ассаламу алейкум, әзіз классметтер, әзіз халқымыз. Мне март айының кіріп келуі менен бірінші байрам бұл хаял қызларымызға арналған үлкен байрам. Сол хаял қызларымызды ойласақ, бірінші нәубетте инсаниятқа анасы есіне түседі. Соның үшін де бірінші сол тематиканы біздер сол режиссерімізбен біргелікте ойласқан алда ана жаныма сауға деп атадық. Сол Қарақалпақстан көркем өнер сарайы қызметкерлері тарапынан сол халқымызға үлкен концерт бағдарламамызды таярлық жұмысларын алып барып жатырмыз. Құда қалесе бәрше классметтерімізді Қарақалпақстан көркем өнер сарайына 7-ші, 8-ші, 9-ші, 10-ші март күндері, демалыс күндері халқымызды, әсіресе хаял қызларымызды, сол хаял қызларымыздың өмірінен алынған қызықлы оқиғалар, интермедиялар режиссеріміз тарапынан міне репетиция қылып жатырмыз. Құда қалесе таза қосықтарымыз орын алған. Біздердің өзіміз еш жерде айтпаған таза қосықтарымызды бірінші сол хаял қызларымызға, әсіресе ана жаларымызға сауға сипатында. Сен бала мен күйдіріп тұрсам бар ғой сен. Қойшы болды. Ассаламу алейкум. Барсе-барсеге мінекей Қарақалпақстан көркем өнер сарайында 8 март хаял қызлар байрамына арнап ана жаныма сауға атлы концертіміз таярланып отыр. Енді 8 март хаял қызлар байрамы дегенде ең бірінші анам көз алдыма келеді. Себебі соның үшін біздер концертіміздің атын ана жанымызға сауға деп концерттің атын қойғанбыз. Егер де ана жанларымызды сонда хаял қыздарымызға 8 мартта не сауға етем екен деп отырмасаңыз, көркем өнер сарайына мінекей концертке алып келсеңіз болады. Себебі хаял қыздарымыз, аналарымыз күліп жүрсе, сұп-сұлу болып жасарып жүреді. Бәршеңізді көркем өнер сарайға мұрат етіп қоламыз. Біз таярлықтамыз. Мына бала менің ерім деп тұр. Ей, сен басың істейін бе сенің? Oh,
Менен басқаға қарама, жүрегімді жаралама. Тек өзің сен, жаным, маржан. Шамрат Өтемұратовтың театр сахнасындағы Милли кино әлеміндегі ойнаған рөллерін тамашалаған Қалеген Тамашагөй әр сапары езуінде күлкі менен және сағынып қарсы алары анық. Өйткені Өмірбегін сахнада қайта көрген халқымыздың битакрар образ үшін шексіз қуанғаны ақиқат. Әсіресе Сауға шоу бағдарламасы Бердақ атындағы Қарақалпақ мемлекеттік академиялық музыкалық театрдың үлкен табысы, Қарақалпақ мәдениеті тарихындағы жемісі болып қалды. Бағдарлама әлбетте Шамрат Өтемұратов, Маржан Қалмұратова, Айтжан Абдалиев, Зинел Пиязов сияқты ірі тұлғалары менен есілінері табиғи. Міне арадан көп уақыт өтпей, хазіл өнерінде бір дүркін Шамрат ізбасарлары сахнаға кіріп келді. Демек, күлкісер шықпазларымызға биылғы бахар өзгеше леп, өзгеше рух бағышлары анық. Жамааттың қысқа уақыт ішінде шүлкемлескеніне қарамай, міне тамашалар халқымызға ынаметіліп басланды. Енді бұл Қарақалпақ театр өнері дегенде Шамрат Өтемұратовсыз, Жақсыбай Бекмұратовсыз, Рембай Төренязовсыз, Ясапар Өзбасыз көз алдыңа келтіре алмайсың да, бұлар театрдың театр болуындағы іргетасын қалағандардың бірі. Біздің халқымыз енді бұрыннан соң хазілді жақсы көретін халық қой енді. Соның үшін Шамрат ағаның бұл басып кеткен жолларын қайтадан халқымызға сәулелендіріп көрсетсек деген пікірде театр жамаатының ішінен өз алдына Шамрат шоу деп атап жақсы бір сауға ретінде халқымызға қояйын деп отырпыз. Үкімет басшыларына үлкен рахмет айтқымыз келеді. Ол алдағы уақытта үлкен нәрсеге айланатыны болып тұрды. Неге дегенде Шамрат ағаның әр бір айтылған кәпілерінен бұның ішінде болады. Көрініс бар. Бұның басқасында үлкен театрымыздың қазіргі көркем жақтың басшысы, белгілі режиссер, Қарақалпақ қызмет көрсеткен Әліш Марқабай үшеновтің басшылығында істеніп отырыпты. Нәзерімде осы тарауға жақын қанегелер сахнада көрініп отырыпты. Дегенменен сіз қосқышсыз. Енді мен бір жағынан ол кісіні көрген сенмін, Шамрат ағаны көргенбіз біздер. Қала берді, енді әр бір уақиғаның арасында да гәсәз гәсәу бет деген болады ғой. Соның үшін бұл бағдарламаның ішінде де қосқышларым бар, декорларым істелген қосқышлар бар. Соның үшін біздерден араластырып қойыпты. Енді бізде көрген сипатындағы режиссердің өзінің үлкен ойы бар шығар. Біздеріміз үлесімізді қоссақ деп. Ассаламу алейкум. Келісбейтін зат. Бая 98 жылдан бір сөз әңгімеңе кетсің. Мен бірақ мынаның Шамрат па? Тамашагөй театрда Шамрат атаның келбетін көруді қалейді, хәзілдерін сағынады, бір ауыз сөзін естісек деп келеді. Бұл әлбетте табиғи құбылыс. Бұл сіздің диққат орайыңызда да болғаны анық. Солай емес пе? Шынында да Өзбекстаным, Қарақалпақстан халық артисті Бердақ атындағы мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, һәм біздің құрметті ақсақалымыз ұстазымыз Шамрат Өтемұрат. Құрметті жұрт басшымыз басламасы менен Қарақалпақ мәдениетін рауаждандыру бойынша, көркем өнер рауаждандыру бойынша көп ілаждар іске асырмақта. Сондай-ақ Қарақалпақстан Республикасы жоғарғы кеңесі басшылығы Аманбай Тілеубаевичтің қолдауымен жақында хәмеңізден хабарыңыз бар, Шамрат шоу театры ашылды. Бірінші бөлімін жақында ұсындық. Енді Құда қалесе, қазір өзіңіз тұрған үлкен театрдың сахнасында тұрмыз. Екінші бөлімін сүйердегі тәжірибелі актерлерменен, тәжірибелі режиссерлерменен қазір жұмыс бастап жібергенбіз. 1 марттан 5 мартқа дейін әр күні 12-де, 3-те, 5-те сүйерде Шамрат шоу өз концертін береді. Біз бірінші концертінде бергенде Шамрат ағаның рөлін Қуанышбайға Сейтнияз ойнады. Келбетім ұсайды, даусам ұсайды. Соның ең сахнаға шығарған кездері концерттен кейін көп нелер болды. Шамрат ағаң дәл өзі көргендей болдық.
сахнага Шамратага тирилип келгендей болду деп адамдардан көп алгыстар алдык. Аз бүгүнкү күндө Шамратага Куанышбек Өрөлүн, Куанышбек Сейтниязов сөйөдө калкка жеткирип атыпты. Айсы адамдар акадай. Паленше өзгөрүптү, тилинше өзгөрүптү. Со паленше тилинше өзгөргөн билмейм мен де. Паяллардын өзгөргөн анык билем. Бурун ата баба айткан, паяллардын шашы узун акыл келти деп. Азыр аялдар өзгөрдү го. Силерге шашы узун акыл келтен көрсөтөйт депти. Шашларын желкесине кести де акылларын узайтып алды го. Хаттек мына биз эркектердин кийимлеринден тартып алды го. Малахайымызды алды. Азыр аялдар малахай кетин болду. Көйлөгүбүздөн алды. Çalbarımızdan aldı. Bizler so hayallarda anao deyimiz, manao deyimiz. Bəri bir so biz erkekler siz hayallarınızı yasay almayımız. Kudayım bizlerin baktığımızda hayallarımız sağ bolğay, aman bolğay, mızamı sağ salamat bolğay. Көз залларга сауга. Һәр жылы жаңа маусым менен кирип келетін театр тамашасы быйыл өз ішіне нелерді қамтыған? Театр жаматы тамаша көлеріміз үшін бұл көз залларға саугада нелерді ұнам етпекші? Бұл көз залларға сауға, жаңа жыл саугасы 1993 жылдан бері біздің репертуарымызда қалмастан жүріп келеді. Бұны халық үйренді. Bizim kalıbısı sağa dese, künnen burun gelip, oturup alatı onlar var, bilet sorayatı onlar var, künnen burun gelip. Solayken, bu demek, bunun için de biz oynamağın janalıkların bop kalın mümkün. Al bizler mınan isleyik, mınan janalık bolat, janalık bolat deyip, eşkanday onay nersi aytılmaydı negizinde. Bırak oynamağın jerden janalık şarabı hareket etemiz. Hazır misal, tayarlıklar, soz köz olara sağa tayarlıklar ketip atırptı. Şimdi hayal kızlarımız arınılgan. Hazırlarımız var, orun alğan, hayal kızlarına atılgan, kosuklarımız var, monologlarımız var. Osu tiyatrda, sahnada kanday janr bolsa, ilaji barınşa sol janrdı paydalanuğa hareket edip atırmız. Balalar bolma etken dizem be. Azgınday bir awka jeyip, yazış bir. Vitamin jinap bir. Япырмай. Жаңа кинокомедия. Нәубеттегі афиша міне ұсылай жазылған. Әлбетте, атамасын оқудан қиялыңызда хақиқи қарақалпақ келбеті пайда болады. Тәрбие күш пайда болан деді ме? Асманда ұшып баратқан қарғаны көзіміне атып қалатқан дедім. Мергені кешір ал! Қарекең ырым етеді. Ырымы қырын кетеді деген гап бар. Сол айтқандай тұрмысымызда ұшырасатын ырымдар неше дәуірлерден біздің бүгінгі күнімізге шекем жетіп келді. Сенейік, сенбейік, бәрібір бізбенен бірге. Бірнеше кинокомедиялардың сценарий авторы һәм режиссері Рахат Есбергенов нәубеттегі минетінде әпуай қалып тұрмысында ұшырасатын көз тию ырымын көрсетті. Анығырақ етіп айтқанда, ақмылтықшы автордың нышанына алынды. Оның көзі қиямет деп мәнер деп қоя берейік, ал ертең пісіп жейміз. Кетейік онда. Ал ағалар жүрдік ал, жұғын берсін. Бұйырсын ал. Кімнің? Сыншылбайдың құрашанып атыр дей ме? Кетші жүрді. Әй, мынау жаным жоқ қойырып астынан шашлығыңызды киініп тұрсыз. Ой, ой, ой. Ой, кешіресің, кешіресің. Қанша қалды енді? 777 метр қалды. Ен соңғы жүрген кезімде аяғынан бұл тартып азап деймін де, қорсып кесең білдім енді. Ей, сен ақ қатырды ғой. Түнде әзір аудиоға баруым керек еді. Денем түршіп кетті ғой. Е, сен неге біздердің ауылымызды гүрлендіріп қойған биді жауыз, ынсапсыз, бабник десең деп ұрдың? Дұрыс құлатамын. Ана әсіресе Криштиану Роналдының бетіне қара, тип тегіс, сұп сұлу жылтырап тұр ау. Садағаң кетейін. Бұл фильм көз тию хақында, бірақ комедия жанрында, бірақ сценарий көп уақыт жазылды, 7 жылдай ма жазылды. Сценарийді жазып атырып таңладым актерларды.
түсүрүлүүнө себеп болгон оператор Сулайман Көшербаевдин колу болсо экен. Кесин түшүрүп таяк деп сунун өткөн жылы 2023 жылы түшүрүлүүнү эсеп этилди. Актёрлордун баары ажайып ойноду. Сценарийди со актёрлорго карап жаздым. Тирсек ауыл деген жерде көзү өткөн снайпер лакаблы адам пайда болгон. Өзүбүздүн снайпердин себебинен көп адамдарыбыз жабыр чекти. Ал мен саган бир себеп. Комедия кызыклуу окуялар избезлигинен ибарат. Онда калкыбызга белгилүү комиктер катнашады. Албетте, сиз күткөн сизге тааныш дидарлар. Сен турал маскара өсүп кетип атыр ауылда. Сен не? Палкерге барып түшөмбү? Мен не? Адам эмесмин. Көз тийдим э? Я мына снайпер атты. Энди бул Япырмай кино комедиясынын бас ролуна ойнауга маган ушунусу этти. Мен баштагы убакта коркуңкурадым. Бас ролду тапшырып аткан убакта. Һәм дә бер жагынан бул көзү катты адам болуп ойнау менин үчүн бир башкача бир тоюлду да. Эртең сыртынан ушундай гаплар чыгып жүрөмөн мына көзү катты театр деп. Кийин я ойной бер көрө берсе дегенден кийин бир мейл деп кайлы болдум. Мен эң басылсы бул жерде көплеген белгилүү актёрларыбыз ойнойду. Мен минетташыгымды билдирмекчимин. Ушу көплеген кино комедиялардын автору, сценаристи һәм де режиссёр Рахат Есбергеновко өз минетташыгымды билдиремин. Бул Япырмай кинофильминин һәм де саундтрек кошуларынын текстин һәм де музыкасын жазган Рахат Есбергенов. Ондан кала берсе жана ушу кинонун жакшы түшүрүлүүндө минети бахалы Сулайман Көшербаев инимизге һәм де продюсеры Зухра Султашева һәм де киноның режиссер ассистенты Кадырбай Мұратбаевқа да өз минетташымды білдіремін. Көрін, тамаша етін, баға бересіңдер. Мұны жазбаймын. Қойсаңызды аяқты бол. Бір біреуі жүзге қарсы қойғанда жарасып тұр. Сәлем бер. Көшегіші құласып берсің ғой. Айне байрам күндері Қарағалпақ мемлекеттік қуыршақ театрының үлкен экранында көрсетіліп отырған дүрітуші жәмәттің бұл минеті сізге һәм сіздің шаңырақ ағзаларыңызға қуаныш бағышлауы табиғи. Әй, әй, дұрыс құрасаң, қойшы, ал, басым, анау, қал. Қызықлы бағдарламалар, хәзіл шоу, әжайып қосылар гүлдәстесі. Міне бұлардың барлығы мәдениет тарау уәкілдері менен біргелікте еледе зауқлы. Асын, афишалар сіз һәм біздің мәуретлеріміздің кеуілі өту үшін. Несіп етсе, және афишада көрсікенше.